Соңғы кездері дайректіме болсын, комментарияларға болсын адамдар жазып жатыр. Неге видеолар шықпай кетті, неге тез видео шығармайсың деп. Достар, видеолардың шықпай кеткенінің себебі біз қазір Турцияға студенттерді алып келіп жатырмыз, яғни Турцияда оқығысы келетіндерді алып келіп жатырмыз, осы Турцияға оқуға, университеттерге түсіп жатырмыз. Сол үшін менің еш уақытым болмай тұр, қазір бір компанияда жұмыс істеп жүрмін. Одан басқа, бұдан бұлай әр апта бұрынғы режимге өтіп, әр апта видео шығаруға тырысамын. Білемін, Мардан біздің алдымызда жауапкершілігін ұмытып қалды деп ойлауыңыз мүмкін, бірақ ондай емес. Әлі жауапкершілікті ұмытқан жоқпын. Әр апта жаңа видеолар шығуға жалғасатын болады. Одан басқа достар, жақында 200 мың боламыз, Құдай қаласа. Бұл үшін сіздерге өте көп рахмет айтамын. Егер 200 мыңға арнайы видео шығар дейтін болсаңыздар, комментарияға қандай видео шығуын қаласыз, комментарияға сол қандай видео көргіңіз келеді 200 мыңға арнайы, сол видеоны комментарияға қалдырыңыз. Одан басқа достар, Турцияда оқығыларыңыз келсе, осы описанияға қалдырамыз, сол жерден хабарласып, Турцияда экзаменсіз түсуіңізге болады. Университеттерде оқығыңыз келсе, біздерге хабарласуларыңыз жеткілікті. Комментариядан немесе описаниядан оқыңыздар. Дайын болсаң, видеоны бастайық. Айта кетейін, видеодағы мәліметтер және теориялар маған тиесілі емес. Видео мәлімет беру мақсатында дайындалған. Дайын болсаңыз, видеоны бастайық. Ескі мысырлықтар және өзге ғаламшарлықтар арасында байланыс ұзақ уақыт бойы талқылануда. Бәріміз Мысырдағы пирамидалардың дизайн мен құрылысында өзге ғаламшарлықтардың араласқан туралы әртүрлі спекуляцияларды естігенбіз. Бұл теорияға сену немесе сенбеу өздеріңізге байланысты. Бірақ сол дәуірлерде өзге ғаламшарлықтардың әлемге саяхат жасаған көргеніне ант ішкен кейбір адамдар бар. Мысыр иероглифтері символдық алфавитпен жазылған әріптер, өзге ғаламшарлықтармен байланысы бар екендігі айтылып, және осы уақытқа дейінгі ең қызықты иероглиф Абидос тікұшағы. Бұл иероглифтер Мысырдағы бірінші Сети және ұлы екінші Жамзес тарафынан құрылған ескі бір ғибадатханадан табылған. Бұл бір вертолетке, бұл бір кемеге, немесе яхтаға, бұл бір машинаға, ал бұлда бірқанша адамның теориясына қарағанда келешекке тиесілі бір планерге ұқсайды. Барлық осы символдар ғибадатхананың төбесін ұстап тұратын бір тас плитасынан табылған. Зерттеулер нәтижесінде барлық осы символдардың бір-бірінің үстіне бұрын жазылған жазуды өшіру үшін жазылғаннан кейін пайда болғаны анықталды. Осы зерттеулерден кейін бұл тақырып ешқашан ашылған жоқ. Бірақ бұдан да бетер теорияларды айтқан бірнеше зерттеуші бар. Олардың айтуына қарағанда, мысырлықтар жазылған жазудың бетін жапқысы келсе, әктас қолдана алатын еді. Немесе мысырлықтар жаңа нәрселер жазғысы келсе, бағанның басқа жақтарын қолдана алатын еді. Басқа зерттеушілерде осы суреттердің антикалық технологиялармен ешқандай қатысы жоқ екенін айтуда. Егер өзге ғаламшарлықтар бар болса, олар туралы кішкене ғана сурет емес, одан да көп дәлел бар болу керек. Сіздің пікіріңізше, барлық осы нәрселер өзге ғаламшарлықтар ескі Мысырда саяхаттағанына дәлел ме, немесе тек қана сәйкестік пе? Өз пікіріңізді қалдырыңыз. Бір астронавттың өзге ғаламшарлықтар туралы айтқан әңгімелері өте әсерлі болады. Өйткені астронавттардан басқа ешкімнің жерден тыс жерде өзге ғаламшарлықтарды көру мүмкіндігі жоқ. Айтылған әңгімелерге қарағанда, егер бір астронавт әлемнен тыс тірлерді көретін болса, мұны ешкімге айтпау керек. Бірақ бұл заң астронавттарды тоқтатуға жетпеді. Өйткені бірнеше жылдардан бері бірнеше астронавт өзге ғаламшарлықтар туралы естеліктерін айтуда. 1965 жылы маусымда астронавт Эдуард және Джеймс Макдэвид Джемини ғарыш кемесімен Гавайидың үстінен өтіп бара жатқан кезде ұзын қолдары бар түсініксіз бір металлик кемені көргенін айтқан болатын. Эдуард сол кезде суретке түсіргенін, бірақ алдындағы заттың қимылдағаны үшін камера анық түсіре алмағанын айтқан болатын. Айтылған әңгімелерге қарасақ, сол күні бір видеода түсірілген еді. Бірақ видео ешқашан жарияланған жоқ. Макдэвид кейбір өзге ғаламшарлықтар қызығушыларының оқиғаны асыра айтып жариялағанын айтты. Басқа астронавттар тарапынан басқа бір оқиғада сол жылдың желтоқсан айында болып өтті.
Gemini астронавттары Джеймс Лоуэлл мен Фрэнк Борман капсулдардың кішкене қашығында түсініксіз ғарыш кемесін көрді. Станцияда отырғандар олар көрген зат тездеткішті ракетаның бір бөлігі екенін айтты. Бірақ Фрэнк ракетаны да түсініксіз ғарыш кемесінде көргенін айтты. Бірақ бұлардың не екенін түсіндіріп бере алмады. НАСАның бұрынғы жұмысшысы Отто Биндер НАСА мен айдағы астронавттардың арасында осындай бір диалог өткенін айтты. Анау не? Анау қарғыс атқыр не? Тек осыны білгім келіп тұр. Бұл сәбилер өте үлкен мырза. О тәңірім, көрсеңдер сенбейсіңдер. Қашықтағы кратердің жанында тізілген басқа ғарыш кемелері де бар. және бізге қарап тұр. Дәл осы сөздердің жердегі диспетчерге жетіп келгенін және жұмысшылармен бірге жиналып тыңдаған, бірақ халыққа ешқашан білдірмегенін айтты. 2015 жылы маусымда Халықаралық Ғарыш станциясы кеме сыртындағы камералардан тікелей эфир ашқан болатын. Көрермендер артқы фонда әлемнің атмосферасынан ажырап, басқа бір жерге бара жатқан жарқын сұр түсті объекттер көргеннен кейін НАСА күдікті түрде эфирді тоқтатты және техникалық ақау болғанын мәлімдеді. Кейбір адамдар мұны кездейсоқ жиналған шаң жиынтығы екенін айтты. Бірақ көпшілік НАСАның уфоларды және өзге ғаламшарлықтарды бізден жасыратынын айтуда. Бәлкім бұл тек қана кездейсоқ. Бәлкім олар біз білмейтін нәрселерді біледі. Пікіріңізді комментарияға қалдырыңыз. қараша 1989 жылы Белгияда полиция офицерлері мен судьялар және 13 мыңнан астам адам мықты жарығы бар үш қанатты алып бір объекттің тыныш ұшып өткенін көрген еді. 1990 жылы мартта дәл сол оқиға тағы қайталанды. Екі оқиғада да НАТО базасындағы радарларға жазылды. 2600 кісі оқиға туралы куәландырылды. Белгия ауа күштері уфоны зерттеу үшін 2 дана F-16 жіберген еді. Аңду 1 сағат жалғасып, және 9 әртүрлі кездесу болды. Бірінші зерттеуде уфо биіктігін 2020 метрден 1500 метрге түсіріп, 3350 метрге шығарған. Одан кейін сағатына 240 км тездіктен сағатына 2500 км тездікке шығарып жоқ болып кетті. Самолеттар максимум жылдамдықпен ұшса да, объекттің не екенін түсіне алмады. Басқа бір оқиғада осы. Фредерик Валентич шамамен 150 сағаттық ұшу тәжірибесі бар ұшқыш болды. Валентич австралиялық Royal Airlines компаниясына бірнеше рет жүгінді, бірақ білім деңгейінің жетіспеуіне байланысты қабылданбады. Одан кейін Валентич австралиялық Royal Airlines компаниясының қосымша курсында жұмыс істеді және азаматтық ұшқыш болуға тырысты. 1978 жылдың 21 қазанында кешке Валентич оңтүстікте өзінің кесіні әуе кемесімен жалғыз ұшатын болды. Сағат 19:00-де Мельбурн әуе қозғалысын басқарумен байланысқа шықты. Валентич ауада белгісіз бір затты көргенін айтты. Ол мұны төрт жағынан жарқын сәуле шығаратын, айналасында үнемі айналатын металы бар, жарық шығаратын объект ретінде сипаттады. Ауаны бақылаушылар Валентичтен көрген ұшақтың егжей-тегжейін сұрағанда, ұшқыштың бұл ұшақ емес дегені естіліп, оғаш шулармен байланыс кенеттен үзілді. Осы оқиғадан кейін бірнеше күн бойы тінту жүргізілгеннен кейін ештеңе табылған жоқ. Валентич пен оның ұшағы жоғалып кетті. Бұл оқиға тезде әсіресе уфо және комплот теория қызығушыларының назарына түсті. Валентичтің уфоның шабуылына ұшырап, өзге ғаламшарлықтардың ұрлағанына сенетін адамдар пайда болды. Ең қызықтысы, дәл сол күні түсірілген уфо фотолар жарыққа шықты. Сол уақыттан 40 жылдан астам уақыт өтсе де, пилоттағы ұшағы да табылған жоқ. Және осы оқиға осы күнге дейін өз құпиясын сақтауда.